Шанхай ынтымақтастығы ұйымының Циндао саммитінде қазақ елінің басшысы құнды идеялармен бөлісті. Соның ішінде президент Нұрсұлтан Назарбаев ұсынған Бейжің, Астана, Мәскеу, Берлин бағыты бойынша жоғары жылдамдықпен жүретін темір жол магистралін салу туралы ұсынысын ерекше атап өткім келеді, дейді Қытайдың халықаралық қатынастар академиясының сарапшысы. 作为上海合作组织的这个创始成员国之一，казах президенті ұсынған бұл жобаның стратегиялық маңызы зор. Ұйымға мүше елдер арасындағы сауда-экономикалық байланыс артқан сайын халықтар арасындағы барыс-келісте жиілейді. Ал аталған темір жол желісі Шанхайын ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттердің тиімді байланыс орнатуына қолайлы жағдай жасайтын еді. Сондықтан оның мәні зор.